бәрі ойбай. 91 декодинг екінші үнтаспаның бірінші сахна, бірінші дубль. Қайдағы бірінші дубль десе? Қазір альбом ашамыз. Салем! Негізі, бүгін бізде екінші альбомның екінші бөлігі. Міне, екінші толық нұсқалы альбомның екінші бөлігі Қараңғы жарықтың ескі таспа биі және де бүгінгі күннен атты тректерінің презентациясы болайын деп жатыр. Таныстыру құтты болсын. Бірінші эмблеманы түсіндіре кетсең. Логоларды ма? Окей. Бірінші лого. Ескі таспа биі аяқталмаған шексіздік. Оны түсіндірмеймін, неге аяқталмаған шексіздік екенін. Екінші лого. Көбелек. Бүгінгі күннен көбелек. Оны түсіндірмеймін, неге көбелек екенін. Және ол тағатын емес, ұшатын көбелек. Окей. Ары қарай. Ашайық. Ашқан кезде ішінде пайымның жалғасы бізде екінші серия, екінші бөлім және де үнтаспа. Ең басты нәрсе үнтаспа. Огородтан жаңа шыққан сәбіз түсті үнтаспа. Түсі өзгерген жоқ, бірақ жазулар өзгерді. Ішінде екі трек. Жаңағы ескі таспа биі мен бүгінгі күннен. Окей. Бала, сен не ойлайсың бұл альбом жайында? Мен өте жақсы көрем бұл альбомды. Жақсы. Мынаны айту керек па? Бізде екінші пайымда иллюстратор өзгерді. Бізде сондықтан бірінші бөліктегі персонаждардың түрлері кішкене өзгеруі мүмкін. Екінші пайымның, яғни сурет салатын адам өзгерген. Бірақ оқиға сол. Сценарий сол. Окей. Не болса да жақсы жағынан өзгеріпті. Жақсы жағынан. Әдемі. Әрине. Қазір бізде не болады? Бізде бұл тректің ішінде не бар еді? Бұл тректің ішінде мәтін бар. Тұра тұр, авторларды айтып кетейік. Әннің авторлары ескі таспа биі және бүгінгі күннен әндерінің авторлары. Ескі таспа биінің әнінің авторлары Батырхан Маликов, Данияр Құлымшын және де Ерболат Бедерхан. Ал мәтіннің авторлары Азамат Зекаев және Дулат Мұхаммедқалиев. Ал бүгінгі күнненнің әннің авторлары кім? Батырхан Маликов және Олжас Нұрғалиев. Мәтіннің авторлары Дулат Мұхаммедқалиев және Азамат Зекаев! Какое разнообразие. Окей, бұл альбомның ішінде мәтін жатады. Бұл мәтінді сіздер оқи аласыздар. Және бүгін бізде егер қазақша білсе. Егер қазақша білсе. Орысша білсе, орысша мәтіні бар YouTube-тің интернетте астында. Не деп кеттім? Біздің парақшамыздың, YouTube парақшамыздың дәл астында немесе андай субтитр деген нәрсе бар, сол андай басқан кезде ішінен шығады үш тілде. Окей, бүгін бізде ескі таспа биі трегіне декодинг, және де түсіндіріп өткім келеді. Бізде декодинг болған кезде бейне баянға декодинг болмайды мүлде. Бізде трекке декодинг. Себебі біз тректі өзіміз жаздық, бейне баянның режиссерлары өзіміз емеспіз, сол себептен оның бірдеңе қылып декодинг істеуге біздің аса құқығымыз жоқ. Сол себептен бүгін тректің декодингі болады. Окей, басынан бастап сөйлейік. Мен тұра тұр, ескі таспа биіне бір интро істеп жіберейін. Интро жоқ. Интро. Ескі таспада интро жоқ. Бар, жоқ. Мен ескі таспаға алып келейін деген. Алып келе. Бірақ интро жоқ. Ескі таспа биі деген ол негізінде әр адамға өзі жеке қабылданатын өлең. Негізі әр адам өзінше оны жеке іштей өзінің оқиғалар бойынша қабылдау керек өмірінде өткен. Неге десеңіздер, ескі таспа биінің декодингі ол былай. Ескі таспа деген ол өткен шақ, яғни ескі таспа өткен шақ, би деген ол сол өткен шақтағы іс қимыл немесе көңіл күй. Яғни ескі таспа би өткен шақтағы мен іс қимыл мен көңіл күйім деген сөз. Сондай. Енді бұны біз қай кезде жаздық? Еске түсірейікші, біз оны қай кезде жаздық? Біз қазір айтып. Үнсіздікке кетіп қалған кезде жаздық, иә, бұл өлеңді. Үнсіздікке кеткенде. Жалғастыра бер.
біз қай кезде жаздық бұл өлеңді? Сол үнсіздікке кетіп қалған кезде. Иә, үнсіздікке кетіп қалған кезде жаздық. Яғни бізде ол кезде қандай кезең болды? Үнсіз кезең. Негізі өте жеңіл емес кезеңдердің бірі болды, иә. Бізде өткен шаққа деген сағыныш пайда болды. Яғни біз іштей ауыса бастадық. іштей өзгере бастадық. Және де айналаның деген бізге көзқарасы өзгеріп бастағанын байқай бастадық, иә. Иә. Сол кезде шыққан өлең бұл. Болды енді. Окей, бастайық. Эйс! Байланған тілім сөйлемейді. Айналама неге сенбеймін мен? Кімге кіммін? Білмеймін. Бермейді бір мұң тыным. Бермейді тыным, мұңның үні күні түні. Бұл жаңылтпаштың мағынасы. Мағынасы? Өзің айта бер. Не сен бірдеңе айтайын деп жатсың? Айтама деп жатсам. Окей. Байланған тілім сөйлемейді, айналама неге сенбеймін мен. Яғни адам өзгеріске ұшыраған кезде қалай айтса болады, өтпелі кезең болады ғой адамда. Сол өтпелі кезең болған кезде ол іштей өзі жабылып қалады. Біртүрлі бір жабық кезеңге түседі. Содан кейін ол айналасына сенбей жүреді. Яғни қабылдай алмайды айналасында не болып жатқанын, ол адамдардың бетперделерін байқап бастайды. Яғни ол қай уақыттарда болады? Мысалы мектеп бітіріп универге көшкен кезде, универ бітіріп жұмысқа тұрған кезде, жұмыстан кетіп өз бетімен жүрген кезде де болмаймын. Осындай өтпелі кезеңдерде адам кішкене қалай болады? Андай біртүрлі андай құбылмалы көңіл күйде болады. Вот мынау не дәл сол кезеңді анықтап айтып беріп отыр. Оның тілі сөйлемейді, яғни ол не айтарын білмейді, себебі айналасында не болып жатқан ол өз түсінбей жатыр. Ол сенбей жатыр. Шындық не, өтірік не, қайсысы қалай, жалған қайда. Өзінің көңіл күйін түсінбей жүр. Өзінің көңіл күйін де түсінбей жүр, айналаның да көңіл күйін түсінбей жүрген уақыт. Адамдардың бетперде. Яғни бұл қазіргі кезең деген сөз. Яғни қазір ол дәл сондай кезеңде тұр, сондай көңіл күйде тұр деген сөз. Ары қарай. Жоқ, тұр. Екі жолы бар. Окей. Кімге кіммін? Білмеймін, бермейді бір мұң тыным. Бермейді тыным, мұңның үні күні түні. Яғни дәл сол жаңағы әңгіме. Ол кімге кім болып келетінін білмейді, кімге кім болып табылатынын білмейді, түсіне алмайды. Оның сырттағы адамдар оған қалай қарайды. Яғни бізде, бесеуімізде де дәл сондай оқиға болды айыптама уақытында. Яғни 2016 жылдар, бізде сондай кезең болды. Біз кімге кім екенімізді түсіне алмай жүрдік. Яғни бізге деген адамдардың көзқарасын түсіне алмай жүрдік. Бізде түсініспеушіліктер өте көп болды. Сол кезде тіпті бізге жақын дейтін адамдардың өздері бізге арқамен қарап бастады. Сол кезде осындай сұрақтар кетті. Мен кімге кім болып табылам дегендей. Мен кіммін және кім үшін деген сияқты. Әлде жақыныңның бір басқа бір істерін білген кезде білген кезде және саған деген оның негізгі көзқарасын түсінген кезде сен кішкене өзін біртүрлі болып бастайсың. Мынау сондай кезең туралы айтылған. Сосын сол мұң оған күні түні тыным бермейді, себебі ол сол нәрсені шын болып жатқанын қабылдағысы келмейді. Ол өзгеріске ұшырағысы келмейді, бірақ ол өзгеріске ұшырайды. Сол. Ары қарай. Ескі таспа шие, жүрегімде ойнауда, уақыт ескертпейді. Ескі таспа бие, көрінуде айнадан, уақыт жеткізбейді сенің алдыңа. Ескі таспа жиі жүрегімде ойнауда уақыт ескертпейді. Яғни бұл жерде Эйстің айтылған 4 жолын бұл жерде түсіндіреміз. Не үшін ода мұң тұр? Не үшін ол мұң оны күні түні жібермейді? Себебі ескі таспа жиі оның жүрегінде ойнауда. Яғни ол бұрынғы уақытын, өткен кезеңін, өткен шақты өте қатты сағынуда деген сөз. Жүрегінде ескі таспа ойнап жүр. Уақыт ескертпейді. Яғни уақыт оған ескерткен жоқ, былайынан тез өтіп кетіп, ол тез есейіп кетеді деген нәрсені түсінген жоқ. Бірден уақыт келе салды, бірақ ол әлі өзінің балалық шағымен, кішкентай кезімен, немесе осының алдында болған өзімен ол әлі қоштасып үлгерген жоқ. Сол себептен ескі таспа жиі оның жүрегінде ойнайды. Сосын
Ескі таспа биік көрінуде айнадан. Бұл жерде айна деген сөзді тура мағынада емес, кішкене ауыспалы мағынада қабылдау керек. Яғни айна ол портал сияқты қабылдаса болады оны. Яғни ескі таспа биік көрінуде айнадан, сол уақыттың шекарасын құрап тұрған нәрсе сол айна сияқты. Яғни әлде былай болады ғой, айнаға қарап тұрып өз-өзіңе қарайсың. Сен былай өзгеріп кеттің, айнаға өз-өзіңе қарап тұрып ойлайсың да, сен бір жарты жыл, бір жыл алдын қандай болдың деп. Өз-өзіңмен диалог құрасың. Сол себептен айна басқа нәрсе емес, терезе емес, есік емес, айна. Өз-өзіңмен көрсететін жер. Ескі таспа биік көрінуде айнадан, яғни өткен шақтың көңіл күй айнадан көрінуде, ол өз-өзінен сұрау үстінде бәрін. Уақыт жеткізбейді сенің алдына, яғни ол дәл сол айнаның алдына қарап тұр да, ескі таспа биін көріп тұр, және ол түсініп тұр. Саған уақыт жеткізбейді мені, яғни уақыт өтіп кетті, мен уақыт... Сенің алдыңа шатастыратын не, сенің дегенде басқа біреуге айтып тұрған емес, ол өз-өзіне айтып тұр. Айнадағы тұрған. Бұрынғы мен ол сен, яғни. Уақыт жеткізбейді бұрынғы менің алдыма деген сөз. Ары қарай. Бала. Сол бір күн. Үннің әлі дәрі нәрі менем дейді бәрінде. Сол бір күн. Сол бір түн. Сол бір түн. Үннің әлі дәрі нәрі менем дейді бәрінде. Нәрмен бәрінде. Үннің әлі дәрі нәрі менем дейді. Мына жерде былай. Мына жерде негізінде толықтай тақырып ашылады. Қайырмасында тақырып ашылады. Не үшін? Өлеңнің аты ескі таспа биі. Сол бір күн, яғни дәл сол бір күндер, менің өткен шағымдағы ең бақытты күндер, сендердің үндерің, яғни сол бір күн менің ең бұрынғы кездегі бақытты күнім, соның үні маған дәрі сияқты өзінің нәрімен бәрінен емдейді деген сөз. Яғни, қалай айтса болады, сол өткен шақтың естеліктерін біз үн ретінде алдық. Сол естеліктер үн болып табылады. Сол себептен сол өткен шақтың естеліктері мені әлі күнге дейін емдейді. Маған біртүрлі андай ауыр кезеңдер кезінде менде бір құбылыстар пайда болып, мен бір бұрышқа тығылып бүйтіп отырғым келген кезде сол ескі шақтағы өзіңді есіңе алып, біртүрлі ескі шақтағы бақытты кезеңдерді еске алып, мен тынышталамын, емделемін. Және де мен байқаған нәрсем интернет желісінде байқаған нәрсем ол нәрмен бәрінде деген сөзді олар бәрінде деп қойған. Негізінде уже нәрмен бәрінде соны біле жүріңіздер. Жарайды. Жоқ, біздің ескі шақ қандай болды? Ескі шақ болғанда сол ескі таспа. Әркімде әрқалай. Бесеумізде қандай болды? Бесеумізде бірге бір ескі таспамыз бар. Ескі таспамыз. Ескі таспаның биі бар, бесеумізде бірге. Және әрқайсымызда жеке өзіміздің ескі таспа биіміз бар. Бесеуміздің бірге ескі таспа биіміз қандай? Еске алайықшы ол. Мысалы, сенің ойыңша қандай ол? Бесеуміздікі ма? Иә. Біз келгенде қандай болдық? Яғни, бір-бірден танысқанда. сен ойыңша дебют алмай жүрген кезіміз біздің ескі таспа биі болып саналады ма? Иә. Ол кез ескі таспа. Дебют алғаннан кейін. Бірақ биі ма? Ескі таспа ол ескі таспа ғой, бірақ ескі таспа биі болып табыла ма? Ескі таспа биі болып табылады. Өйткені мен әр кездің өзінің бір бақыт сәттері бар ғой. Иә. Біздің қайталанбайтын. Иә. Сондықтан әр кез сол құбылыстар бәрібір жүректе қалып қояды. Мысалы, кешенің өзі уже ескі таспа болып саналады. Уже, иә. Уже. Мысалы, мен ауылда ләңгі ойнаған кездерім ескі таспа. Андай. Сол кездерді мәз ойсың алса. Мен мұзда бүйтіп саласка айдаған кезім ескі таспа болсын. Мұзда? Неме флякпен су тасып келген ескі таспа. Флякпен? Мен шамамен осындай уақытта ғой деймін, ауылда отын бұтайтын кезім. Сол кез... Сиыр қаншада? 7-те деп келетін да? Сиыр 7-8-дерде келетін, күн енді бататын кезде. Біздің ескі өзі келетін негіз. Орын ашып кіре салсын. Ол өзі келеді, сосын үйреніп алғаннан кейін. Басында бәрібір өзің алып келіп отырсың. Шынымен біразы... Негізі бар ғой, бұл өлең өте қатты балаға негізі келеді. Біздің балаға өте жақын негізінде. Беседкада ветровкамды ағашқа ілем деп
бут деп бум деп жерге құлап қалған есімде. Сол кезде сен бақытты болдың ба шынымен? Негізінде бақытты болдым, бірақ сол кезде енді ауырып кетті, бірақ негізінде сол кезде мен сол кез. Мен айтамын да, негізінде біздің бірге өтіп жүрген кезеңдер бар ғой. Егер де соның бір бақытты сәттерін еске алсақ бар ғой, негізінде шынында да дебютке дейін және де айыптама кезеңдерінде ғой деймін. Одан кейін біз суасты кезеңіне көштік қой. Яғни суасты кезеңіне көшкеннен кейін бізде осы ескі таспа би әні шықты. Соның арқасында. Себебі біз суасты кезеңінде бұрынғы кезде еске алып бастадық. Қандай біз көзқараспен келдік бұл жерге, және де қандай көзқарасқа бізді алып кетіп тастады деген. Өйткені біраз жүріп бір-бірімізге қарап жатамыз ғой, неге біз күнде алдын шулап жүруші едік та? Қазір кішкене серьезно болып қалдық деген сияқты. Салмақты болып қалдық деген әңгіме. Салмақ жинап алдық. Соған алып келді. Қайтеміз ойшы. Жоқ, негізі бәрі жақсы. Әр кезең өзінің керемет шақтары бар. Маған мысалы сол 2016-ның былай жерін айт. Жоқ, 2016 қазір де жақсы бәрі. Бәрі күшті. Ойламаңыздар. Бәрі күшті. Дегенмен былай еске аласың ғой, 1 жыл алдын, 2 жыл алдын кішкене басқаша көзқараста болдың, сол кездерді сағынып деген. 1-2 жылдан кейін дәл осы сағынамыз. Содан кейін тағы 1-2 жылдан кейін, сол 1-2 жылдан кейінгі сәтті сағынамыз. Соған алып келген кездер папа маманың сөздерін түсінеміз. Жақсы сағынасыңдар ғой. Бұл өлең сол үшін мәңгілік өлең. Мәңгілік өлең. Айтпақшы, бұл өлеңді біз жазатын кезде бұл мәңгілік өлең болатын болды. Түсіндік, соны түсіндік. Себебі біз болғанда кез келген адам ескі таспа биі бар ғой, сол себептен ол 10 жасында да осы өлеңді тыңдай алады, 89 жасында да осы өлеңді тыңдай алады. Себебі ол өткен шаққа апаратын көлік. Ол уақыт көлігі. 89 жасында 10 жасын еске түсіріп отыруы мүмкін. Бірақ тек артқа апаратын уақыт көлігі. 90 жасында 89 жасында ғой жаңа. Төгіледі қалды деген естісі бар ғой. Ана бір кетіп қалатын сияқты. Бала, бейнеленбейтін тұңғиықта жетпеймін жауабына бір сұрақтың. Кімге кіммін? Білмейм, бермейді бір мұң тыным. Бермейді тыным, мұңның үні күні түні. Менің текстім ұқсайды екен да? Бұл жерде бейнеленбейтін тұңғиықта жетпеймін жауабына бір сұрақтың деген әңгіме. Ол бейнеленбейтін тұңғиық деген ол өмір. Яғни оның қалай айтса болады? Уақыт пен кеңістікке бағынбайтын мүлдем түсініксіз нәрсе. Өмір. Бұл тұңғиық. Басы жоқ, аяғы жоқ, шексіздік. Сол тұңғиықтың ішінде ол бір сұрақтың жауабына жете алмай жүр. Ол кімге кім болып табылады, және ол білмейді, ол кімге кім болып табылатынын, сондықтан оны бір мұң іштей жеп жатыр. Ол нәрсені біз жаңа түсіндіріп кеттік, ол қандай мұң екенін. Ескі таспа жиі жүрегімде ойнады, әлем қайтадан қайталайды. Яғни дәл сол нәрсе қайталанып келеді, қайтадан қайырма болып келеді. Басқа жағынан. Дәл сол бейнеленбейтін тұңғиықтың арқасында бәрі басқаша ашылып кетті. Ол қалай десеңіздер, ол негізі басқаша ашылған жоқ қой. Ашылған жоқ қой, иә. Бұл негізі музыканың тағы да заңдылығы. Бұл жерде музыканың заңдылығы қайталану. Қайталану. Бриджбен қайырма қайталану керек. Әрі қарай. Ары қарай. Зах. Мен оқимын. Сен оқы. Төгіледі қиял сиямен, ұям мида, керегі баяғы ұяңмен. Яғни, мен артқа қайтам, пайда қайда. Мұнда уақыт пен мен дайындамайдан. Окей. Бұл жерде қалай айтса болады, дегіз былай ғой. Төгіледі қиял сиямен, ұям мида деген нәрсені түсіндіретін болса, менің іштегі ойларым бәрі қазір сиямен төгіледі, менің қиялым сиямен төгіледі деген сөз, және де менің ұям менің миымда, яғни менің үйім менің миымда, тек қана менің миым білет, менің үйім қайда екен деген сөз. Яғни керегі баяғы ұяңмен, ары қарай керегі баяғы ұяңмен деген ол кәдімгі ұяңмен, яғни бұрынғы мен деген сөз, немесе кәдімгі мен деген сөз.
бұл жерде сол кәдімгі мен өзім керекпін бұрынғы сәттегі деген сөз, яғни мен әртіс түрінде емес, кәдімгі бұрынғы кездегі мен өзім керекпін өзіме деген сөз. Яғни мен ақша қайтам, бірақ одан пайда қайда дейді. Мен бұрынғы өткен шаққа қайтып келгенмен мен дым өзгерте алмаймын, одан пайда жоқ деген сөз. Мұнда уақытпен мен дайындамайдан дым пайда болмаса да мен қайттан алам да сол уақытпен соғысам, сол себептен соғыстың алаң дайындамдар майдан істедім. Ары қарай. Ези. Мен оқиын ба? Ештеңе. Сен түсіндіре берші, жақсы түсіндіріп өткенсің. Мен Ескі таспай оқы. Ескі таспа жиі жүректе ойнап менен қашпа дейді. Шаң басқан күйіне қарап іштей күйем, бетін сүрткім келет, бірақ кетпейді күйе. Енді неге жүрмін сүйре уақыттың өлігін. Бақыттың. Жүрмін сүйре бақыттың өлігін. Енді неге жүрмін сүйре бақыттың өлігін. Дереу керек маған уақыт көлігі. Сыбыр айқайдан анық, оны байқамай қалдым. Онда шыншыл көздер, қазір күлкім өзгерді. Бұл жерде өте ауыр мәтін. Айбалаңнан асырылған бас ол. Ескі таспа жиі жүрегімде ойнап менен қашпа дейді. Яғни оның өткен шағы жүрегімде ойнап одан қашпа дейді. Яғни оны жібермей жатыр, болашаққа аттандырмай жатыр, оны өзінің өзгергенін ол қаламайды. Іштей, жүрегі қаламайды, бірақ уақыт ешкімді аямайды. Шаң басқан күйін қарап, іштей күйем бетін сүрткім келеді, бірақ кетпейді күйе. Яғни ол бұл жерде айтқысы келген сөз, ол ескі таспасының шаң басқан күйін көріп тұр. Яғни өткен шақ дақсыз болмай тұр. Бұл жерде өткен шақта жасалған қателіктер туралы айтылған. Шаң басқан күйін қарап, іштей күйем бетін сүрткім келеді, бірақ кетпейді күйе. Яғни мен өткен шақта істеген қателіктерін түзегім келеді, бірақ ол түзелмейді. Уақыт өтіп кетті. Фин деген сөз. Енді неге жүрмін сүйреп бақыттың өлігін? Яғни өткен шақта ол бақытты болды ғой, қазіргі уақыттан қарағанда. Ол қазір өзгергендіктен ол іштей бір жағынан өзінің бұрынғы кезін жібергісі келмейді, бірақ ол іштей бұрынғы өзін өлтіріп тастағандықтан ол соның өлігін сүйреп жүр ішінде. Дереу керек маған уақыт көлігі. Яғни ол қайтадан артқа қайтқысы келеді деген сөз. Сыбыр айқайдан анық, оны байқамай қалдым. Жаңағыдай үн туралы айттық біз. Үнің әлі өткен шақтың естеліктері бізге үн болып табылады. Бірақ ол сыбыр. Неге сыбыр? Себебі ол өтіп кеткен уақыт қой. Және ол қазіргіден қарағанда негізінде осы шындықты айтатын болсақ, қазіргіге қарағанда өткен шақ негізі естімеу керек, яғни көрінбеу керек. Ол былай тынық емес, сондықтан ол сыбыр. Бірақ ол айқайдан анық шықты, яғни өткен шағы қазіргі уақыттан қарағанда анығырақ болып тұр. Ол үшін, бірақ оны ол байқамай қалды. Ол кездегі көздері шыншыл болды, яғни оның көздері шыншыл болды ол кезде. Бірақ қазір оның күлкісі өзгерді, яғни оның күлкісі қазір бәлкім шыншыл емес, бәлкім шыншыл, бірақ күлкісі өзгерді. Сол факт. Окей. Мен былайша түсіндім да, сыбыр айқайдан анық деген. Сол кезде бар ғой, мен бақыт деген негізі кішкентай нәрселерден тұрады ғой. Күнделікті бір достармен сөйлескенің, қалай күлдің, кішкентай нәрседен. Біз өмір бойы бақыт деп бірдеңенің артынан жүріп жүреміз, үлкен нәрсе. Бірдеңе күтіп жүреміз. Негізі мен түсінгенім сол кезде кішкентай ғана бақыттарды мен байқамай жүрдім деген. Болды ғой менде сол бақыт, мен неменеге жетісіп бірдеңеге талпынып жүрдім деген әңгіме. Сол кездер менде шынымен шыншыл көздер болды, қазір күлкім өзгерді. Рахмет Батырхан. Керемет. Жақсы түсіндің ба? Жақсы. Окей, ары қарай. Керек көмектіндік жүректе тек күндеме, өткенге күндеме, үздігіммен енеммен демгетет неге сен дегенде тек. Окей, менде мында айтылған сөздер. Керек көмек түнек жүректе. Мен өзімнің жүрегімде ғана түнейін деген сөз, бірақ маған көмек керек, мен ол жерден шығару керек деген сияқты әңгіме, бірақ үндеме, өткенге күндемен өздігіммен енем, яғни мен өткен шаққа өздігіммен өз қалауыммен барып жүрмін, мен ол жаққа мен өз қалауыммен бұл жерде өмір сүріп жүрмін. Мен сол себептен өзім қалағандықтан ғана мен сыртқа шықпай жүрмін, сол өзім қалағандықтан ғана мен жабылып жүрмін деген сөз. Жабылып ойлай беремін ба сол кезде? Маған ол ұнайды деген сөз. Менен дем кетет неге сен дегенде тек. Бұл жерде сен деген әңгіме ол мен өткен шақтағы, қайтадан тырнақшаның ішінде. Тырнақшаның ішінде мен
өткен шақтағы ол сен деп айтып тұрмын мен өз өзіме. Яғни мен сол өткен шақтағы өзімді естіген сайын менен деп күрсінемін. Сол күрсінгенде менен дем кетеді. Яғни менен дем кетеді неге сен дегенде тек мен түсінбеймін неге мен күрсінемін. Мен өзімнің өткен шағымдағы істерімді өзімді есіме алсам мен түсінбеймін оны, бірақ менен дем кетеді. Неге? Сол себептен мен өзімнің өткен шағымнан сұрап жүрмін. Ал енді біз дәл қазір декодингті аяқтадық деп ойлаймын. Егер де сіздерде әртүрлі нұсқаларыңыз болса, өздеріңіз ойлаған сіздер дәл осы видеоның астында комменттарда жаза аласыздар. Комментарийлерде жаза аласыздар. Егер бұл видео ұнаса, лайктарыңызды басып астында подписка біздің каналға жазылыңыздар. Представьте соны. Егер де бұл видео сіздерге ұнаса, лайк басып біздің каналға жазылыңыздар. Окей. Басына. Ей, тұра берсін. Окей, көріскенше сау! Альбом жинаңдар жігіттер.